Уважаемые телезрители, очередное прямое включение с нашей мобильной студии. Аида Хайдар готова поговорить с интересным спикером. Аида, тебе слово. Аида. Константин, спасибо большое. В моей студии сейчас в гостях Питер Уолш, глава компании Raise Risks. Это одна из компаний, которая является генеральным партнером сегодняшнего мероприятия. Peter, thank you very much for coming, for finding time. I know everybody has a very busy schedule these days. Can you tell me what is the interest of coming to this event and why are you the general partner? Capital markets in different parts of the world. Біз осы әрбір мемлекетпен әлемдегі нарық бойынша серіктестік пен ынтымақтастық орнатуға тырысамыз. Осы Қазақстандағы болашақ жобалар туралы, бағдарламалар туралы білу пайдалы ақпарат деп ойлаймын. My first visit to Kazakhstan, but I have met a delegation, the governor and a few of his colleagues. Бірінші рет Қазақстанға келіп, осы Қазақстан үкіметтің өкілдерімен кездесу өте жақсы талқыларға себеп болды. Менің ойымша, бұл сапар өте қызықты болады. Адамдармен көптеген танысу, үкіметтің өкілдерімен танысу, бизнес адамдармен танысу. Сіз осы жаңа технологиялардың қаржыға қандай әсер ететіні туралы айтып бере аласыз ба? Мысалға, 10 жыл бұрын салыстыратын болсақ, ол тарихпен. Can you tell me and explain it to me, to a person who doesn't really understand how it works? What is the role of software for managing this kind of big, huge market? Осы бағдарламалық жасақтама компаниялар қалай жұмыс жасайды? Маған түсіндіріп бере аласыз ба? Біріншіден, сіз жақсы сараптама жасауыңыз керек. Осы орталық туралы, аймақ туралы, ережелер туралы, заңдар туралы, қоғам туралы, және де нарықты жақсылап сараптауыңыз керек, білуіңіз керек. Осы ақпараттардың барлығын жинап, оларды дұрыстап сараптау, және де ішкі үкіметтің жұмысын түсіну өте маңызды. Мен көптеген елдерде болдым. Әрбір елдің өздерінің ережелері бар. Және сол ережелерді, заңдарды түсіну керек. Осы ақпараттың барлығын жинау керек. Сіз сонда бағдарламалық жасақтаманы заңға арнап жасайсыздар, е? Менің ойымша екі түрлі біз жұмыс жасаймыз. Екі түрлі бөлек жұмыс. Бұл бірінші технологиялармен, IT технологиялармен. Тіпті егер осы заңды жасаушылардың өздері технологияларымен жұмыс жасағысы келмесе де, олар ондай жақсы нәтижелерге жете алмас. Сондықтан осы қаржы орталықтарына біз осында технологияларды алып келуге және де барлық процесстерде, операцияларда қатынасуға мүмкіндік беруіміз керек. Ал осы кибер қауіпсіздік туралы не ойлайсыз? Мысалға, әрбір елдерде өздерінің мәселелері болады, өздерінің ережелері болады, өздерінің бір қиындықтары болады. Біз көбінесе эко-жүйемен жұмыс жасауға тырысамыз. Және болашақта да солай жұмыс жасауды жоспарлап отырмыз.
Мысалға, сіз бір нәрсені көрдіңіз, бірақ ол нәрсені сіз көрмеу керек едіңіз, ереже бойынша, иә? Сондықтан сіз функция қалай осы кейбір қауіпсіздік функциясын түсінуіңіз керек, ол қалай жұмыс жасайды. Және де қандай жобалардың, программалардың аясында жұмыс жасауға сіз қабілеттісіз. Әрине, барлығы да өте ашық болу керек, әділетті болу керек. Осы барлық қызығып танылып отырған адамдардың барлығы осы ережемен таныс болу керек. Сіз осы қаржы орталығының форумының аясында өзіңіз серіктес іздеп жатырсыз, иә? Осы орталықпен жұмыс жасаудың артықшылық туралы айтып бере аласыз ба? Неге осы серіктесті бастап жатырсыз? Менің ойымша, бұл әрине мүмкіндіктер әлемі. Нарық өте жақсы нәтижелі нарық. Және де осы тұтынушылармен жұмыс жасап жатқан кәсіпкерлер. Және де басқа да осы қаржылық мәселелерге ашық мемлекет деуге болады. Жаңа өзгерістерге ашық мемлекет. Сондықтан осы маған барлық нәрселердің барлығы Қазақстанда бар. Әрине, бұл жұмыс жасау прогрессиві болады. Сіз өзіңіздің тұтынушыларыңыздан, серіктестеріңізден кері байланыс аласыз. Басқа да қаржы орталықтарымен жұмыс жасауда тәжірибеңіз бар ма? Әрине, ең бірінші сенім маңызды рөл атқарады. Біріншіден, біз олардың қаржы орталықтарының қаншалықты сенімді екенін түсінуіміз керек. Егер бір қандай да қиыншылықтар болса, осы орталықтардың сол қиыншылықтармен күресуге қаншалықты дайын екенін білуіміз керек. Мысалға, Малайзия, Индонезия, Сауд Арабия, және де басқа да ірі мемлекеттердің қаржы орталықтарымен жұмыс жасаймыз. Және де Лондон, Нью-Йорктағы орталықтармен де қатынасымыз бар. How do you actually evaluate the region of Central Asia, Eurasia? Осы орталық Азия, Евразияны серіктес ретінде қалай сіз бағалайсыз? Әрине, өте жақсы бағалаймын. Біз бүгін ертең көптеген кездесулерді жоспарлап отырмыз. Және де біз қалай жұмыс жасаймыз, және біздің серіктестеріміз, болашақ серіктестеріміз қалай жұмыс жасайды, соның барлығын түсінуге тырысамыз. Қандай да бір келісімдерге, шартқа қол қоясыз ба? Әрине, қойғым келер еді, бірақ үміттенеміз. Студия. Сейчас мы поговорили с Питером Уолшем, главой компании Raiser Risks, одна из компаний, которая является генеральным партнером сегодняшнего события. Мы будем продолжать следить за событиями, приводить вам спикеров, интересные дискуссии. Оставайтесь с нами на Atomic Business Channel. Студия, вам слово. Спасибо, Аида, за интересную беседу. Ожидаем вас новых встреч. Дорогие телезрители, оставайтесь на Atomic Business Channel. Буквально через несколько секунд очередной выпуск новостей.